Тілшілер сот залына жіберілген жоқ. Айыпталушырақ осылай деп өтініш жасапты. Бұл сындық қылмыс туралы сот хабары Арыс қаласынан өткен жылдың күзінде жеткен. Шымкенттегі колледждің 17 жасар студенті оқушыны өлтіріп салған. Алдымен көгала қойдай сабайды, сосын пышақтап тастаған. Қылмыскер көп ұзамай қолға түсті. Дегенмен сот процесі 4 айға созылған. Өткені күдікті жігіт қылмысын мойындамай келген. Алайда сот шешімі шығар алдында қолмен істегенін мойнына алды. Сөйтіп 7,5 жылға темір торға қамалды. Соттың бұл шешімі жәбірленуші тарапқа ауыр тиді. Кісі қолынан қаза тапқан Мадияр Шүкірдің ата-анасы қылмыскердің жеңіл жазаға тартылғанымен мүлде келіспейді. Шешім дұрыс қабылданған жоқ. Өте дұрыс емес. Өйткені жас бала өмірден өліп кетіп отыр. Түсіндіңіз бе? Ол жазықсыздан өліп кетіп отыр. Ал енді қазір қараңыз, апа баланы жіберіп отыр түрмеге. Бұл бала түрмеге отырады, ертең шығады. Айтып отырмын ғой. Бұл қазірден бастап бұл адам өлтіріп отса, ертең бұл террорист болады. Қыршынынан қиылған жеткіншектің анасы не айтарын да білмейді. Жалғыз ұлын жер қойнауына тапсырған ана жылай-жылай көз жасым көл болды деп отыр. Сол жаққа дейін жолдасқа сенгенбіз басында. Дұрыс шешім қабылдайтын шығар деп. Мен ойған артық сөйлей алмаймын мен. Шахидинов апсаттар тура қабылдаған жоқ. Мен соны содан тілеп едім. 1 сентябрьден бастап алғаннан кейін 4 айдан бері сандалып жүргенімізде сол соттың үкімі тура шығады ғой деп ойлап едік. Аяғында Шахидиновтың қаяққа қарай бұрылғанын білмейм. Сонымен қолын адам қанымен былғаған жігіт 7,5 жылға сотталды. Ал опат болған Мадияр Шүкір осы жылы мектепті тәмамдайтын еді. Әскери боламын деген арманын арқалап жер қойнына кете барды.